Tone Trevor production. Mahogany Marie. Cause you're safe with me, so just stay with me. Every day is like a holiday. Biz Moriyaga keldik. 아, 진짜. 난 피자고 메뉴도 거리긴 비싸. 난다 이제. 이 얘기. Шоколадный торт пен 딸기 торт заказ берді. мына жерде корейский драманы түсірген еді. Именно қайсы драма екен қазір есіме түспейді. Мына жерде осыдан мініп драманы түсірген. Именно бағанағы кофешопта.
мынау бір рет не брошюрда керек көрсетші ғана оливияның алған заттарымызды брош үш брош и мынандай накладной тырнақтар прям әдемі екен, иә, базовый түстермен осындай түстермен липпам доктор Жарттан тоже біреу болды и осыларды алдық. Біз тамақтануға келдік. Пельменмен заказ бердік и кимбап, мынау некоторые кимчи и редька бесплатно беріледі. Jadi ada sebenarnya, ada nggak sebenarnya? Что-то один кимбап такая своя, да? 김밥 나 3,000원. 아, 남나? 맞나? 카메라 깜짝이야. 카메라 예술 같겠네. 야? 김밥 가지고 딱인데. Листья салата беру. Почему сюда? Ішіне капуста жиналып көп еді. 김치맛. 생각보다. 네, 주문할게요. 네. 여기요. 오므라이스. 치즈도. 네. 체리마? 난 근데 너무 체리 안 남아있다. 수박. 난데. Наслаждаться? Ужар біздер шықпапты. Кореяда мынандай қауындар мынандай болады, кішкентай типа. Қазір дамып бұлардың. Йодовке. 8 штук. Андай типа Pringles сияқты шоколад. Жайна аламыз ба мынаны? Қайсы түрін? Мына жерде апельсинмен карамель. Мына жас сияқты, иә? 세컨 코스에서 안내를 해드리겠습니다. 저희 홈플러스의 1층 Мына гүлдерді әдемі қылып қойыпты, иә? қалай алмай кетеміз мынаны? Анасын жеп көрмегенмін. Мына Hershey's Жайна бокалмен. Күріш аламыз ба, майонезді? Диван. Мынаусы обычный, да? Мынаусы сәл ашылау. Мынаны сәл ашылау. Иә?
Ең жақсы көретін сұхат продуктым мынау именно слива. Күнде таңертең жеп кеткенде. Қазір кешкі 9-дан 46 кетті уже. Бүгін пицца жегіміз келген. Соны заказ берейін деп жатырмын. Кішкентай сай жия жайна. Кукума, обязательно кукума бірінші. Сосын Сырный ма или чикенмен ба? сырные шарики и так и заказ береміз. Чикенмен заказ берейік. Анау нанның жанына қоятын сырный крем, егі тарты. Аяқ тартын қойып көрмегенбіз, ә? Нан ма? Окей, осыны Чичибол. чичол. Болды. Көп кетеді кешке қарай. Жан, біздің заказ келді пицца. Мына біздің пицца. Мына жағы сладкий картошка и чикенмен, сырные шарики, соустары. Соустың үшеуін деп араластырып қосып ұстай салайық. Мешкетта. Açık kırık. Çikеннен бастайын. Қалай? Күшті екен онысы. Чем алдында заказ берген бар ғой. Хатшы дейді. Соны қарағанда. Но сладкий картошка. Мына аяқ тартының жаны сладкий екен ғой. Жеп көрдің бе? Сырные шарики. Неғанда зор. Жопе. Перевел Мекс, озвучено студией Кубик в Кубе специально для сайта Алексофт. Дневники вампира, 2 сезон, 3 серия.